أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علمد جوختن جراتقان أدام بلاسنا أمرد نسبتكين Әлемдердің Раббысы Аллах Субхана ва Тааля мадақ, мақтаудың бар лайық. Және де елшілердің мырзасы болған пайғамбарлардың хатымы болған Мухаммедке, отбасына, сахабаларға, табиғандарға Аллахтың игілігі, сәлемі болсын. Аллахтың қаламен бүгінгі дәрсіміз инша Аллах Әл-Мухасаба жайында болады. Әл-Мухасаба дегеніміз Адам баласы өзін есепке алып отыру, есепке тартып отыру деген мағынаны береді. Бұл тақырыпқа кірместен бұрын қысқаша азғантай кіріспе жасайтын болсақ, осы мұхасабаға қатысты. Ол Аллах Тағала осы мұхасабаның мысалын, немесе мысалға осы мұхасаба мысал ретінде бізге осындай мысалды келтірді. Ол біздің иманымызды ол бір саудаға теңеді. Мұсылмандардың немесе жер бетіндегі иман келтірген мүмкіндердің иманын ол үлкен саудаға теңеді. Соған ұқсатты. Ал Аллах Тағала дейді, қандай мысал келтірмесін бізге, қандай мысалды баян етпесін Құран Кәрімде, ол мысалдың іс жүзіне асқан кезде толығымен ол ешбір сөгусіз толық болады екен ол мысалды. Іс жүзіне асырсақ та ойланып толғанып қараған өзінде. Ал енді Аллах Тағала бұл жерде келтірген мысалы адам баласының иманын ол саудаға теңеді. Ол қалай деген кезде сауда істейтін адам ол әлбетте өзінің саудасының пайдалы жаңағы кірісті болғанын, жемісті болғанын қалайды. Сонымен қатар ол күнделікті саудасының кірісін, сонымен қатар күнделікті шығын болып шығып жатқан шығынын күнделікті есептейді. Бүгін қандай кіріс кірді, қандай шығын шығып кетті, қандай қасірет болды дегеннің барлығын есептеп қағазға жазады дейді. Сол сияқты адам баласының иманы дейді, иман келтіргендегі иманы тура сол сауда сияқты дейді. Ол қандай сауда әлбетті Аллах Тағала мен болған сауда. Ол жанағы сауда істеген кезде кірген жақсы пайда кірісті алатын болса, адам баласының істеген амалдары, жақсы амалдары тура сондай болады. Жанағы сауда істеген кездегі кірген кірісі, таза кірісі ол жақсы амалдар. Ал сол күнге істеген жаман амалдары, айтып қойған жаман сөздері, істеп қойған күнәлерінің барлығы сол күнге қасірет болады. Демек саудадағы қасірет бір күндегі сол болады, соған ұқсас болады дейді. Сондықтан бұл жерде сауданың негізінде есепке алу, шығынды да кірісті есепке алу отыру, сауданың бір негіз болған болса, рүкіні болған болса, бір тірегі болған болса, иманда да адам баласы өзінің нәпсісін есепке алып отыру иманның да бір тірегі болады екен. Ол жайында Құран Кәрімде Фуссилят сүресінің 8-ші аятында Аллах Субхана ва Тааля былай дейді: "Эстаизу биллахи инналлазина аману ва амилуссалихат" дейді. Сондай иман келтірген және жақсы амал істегендер дейді. Келесі бір аятта: "Я айюхаллазина аману хал адуллукум аля тижаратин тунджикум мин азабин алим туъминуна биллахи ва расулихи ва туджахидуна фи сабилиллахи би амваликум ва анфусикум" дейді. Ей иман келтіргендер, сендерге пайда беретін және де кірісі көп болатын сондай саудаға сілтейін бе, сондай сауданы көрсетейін бе дейді. Сендерді тозақ отынан аман алып қалатын сондай сауданы. Ол қандай сауда дейді? Аллах Тағала иман келтіресіңдер және де оның елшілеріне. Сонымен қатар Аллахтың жолында, Аллахтың дінінде өздеріңнің жандарыңды құрбандық қыласыңдар. Сол жолда күресесіңдер дейді. Немен күресесіңдер? Жандарыңмен және сол сияқты
өздеріңнің мал мүліктеріңмен күресесіңдер дейді. Бұл Ас-Саф сүресінің 10-шы аятында келген екен. Сондықтан бұдан қарайтынымыз, мұсылман адам өзінің өмірінде, осы қысқа болған өмірінде, әрбір күнін, әрбір сағатын есепке алып отыру керек. Сондықтан ол бір күнделік жасау керек дейді. Бір күніне, бір күнделік немесе аптасына, немесе айға, тіпті жылға есепшот жасап қою керек. Ол есепшотты күнделікті өте жақсылап, бақылап, қадағалап отыру керек. Өйткені Аллах Тағала адам баласын, әрбір адам баласына екі періштені жіберген еді. Ол екі періште, білесіздер, Рақиб ва Атид. Бұл екі періште адам баласының аузынан шыққан, істеген амалдарын барлығын сиджил деген, немесе китап, осы екі затқа жаңа парақ, немесе китапқа адам баласының барлық амалын жазып отырады деген. Тіпті бұл екі періште адам баласының демінің өзін, ауырған кезде дейді ғой кейбір адамдар, соның өзін жазып қояды екен. Бір сөзді, тіпті бір әрекеттің өзін, тіпті бір мына көзбен қарағанда бит қарап, немесе бір жалт етіп қарағанның өзінде, сол екі періште тастамайды екен, бәлкім сол сиджил деген кітапқа жазып қояды екен. Сондықтан адам баласы өзінің істеген амалдарынан, айтқан сөздерінен ғафлетте болмас үшін, немесе істеп жатқан қандай амал болмасын, қандай күнә істеп жатыр дегеннің барлығын ұмытпас үшін ол жаңағы күнделік жасап қою керек, апталық, айлық, жылдық. Сөйтіп ол жаңағы жасап қойған күнделігіне қарап, қандай кіріс кірді, қандай шығын шықты деген есепке алып отыру керек. Енді жоқ деген кезде дейді адам баласы күнделікті бір есебін жасау керек өзінің. Таңнан кеш батқанға дейін не істедім, қандай жақсы амал істедім, қандай жамандық істедім дегенді. Үлгі тұтатын болсақ, сахабалардың ең қаһарлысы болған, ең айбарлысы болған Омар ибн Хаттаб өзінің сөзінде былай дейді, ол кісі кешкісін үйіне қайтқан кезде өзін есепке тартып отыратын, есепке алып отыратын. Қандай жақсылық істедім, қандай жамандық істедім деп. Сол кісінің айтқан сөзі бар: «Хасибу анфусакум қабля ан тухасабу» дейді. Өздеріңнің нәпсілеріңді есепке алардан бұрын, есепке түсерден бұрын, есепке тартылардан бұрын нәпсілеріңді, нәпсілеріңді есепке алып отырыңдар деген. Сондықтан мұсылман адамның бір ұстанымы ол, өзінің істеген амалдарын күнделікті есепке тартып отыру керек. Сөйтіп енді айттық, адам баласы таңнан кешке дейін амал істейді. Соның барлығын дәптерге жазып, жаңағы күнделікке жазып, жақсылығын немесе жамандығын сол дәптерден байқайды. Сонымен ол дәптерде қанша жақсылық істеді, қанша жамандық істеді дегенді кәдімгі сауда істеген адам сияқты жинап, кіріс қанша болды, шығын қанша болды деп екеуін былай дара-дара жеке-жеке қойып есептеп көретті. Ал егер де кіріс жақсы болған болса, онда қуаныш болсын. Ал егер де қасірет көп болған болса, шығыны көп болған болса, ол қандай есікті бар тоқылдату керек дейді. Кешірім есігін, тәубе есігін, өкініш есігін бар тоқылдатсын дейді. Содан кейін ол момент шектелмесін дейді. Өкініш қып, немесе тәубе есігін тоқылдатып қана қоймасын дейді. Мұсылманның бір сипаты ол, бір қателік істейтін болса, ол қателікті қайтадан істемей отырсу керек дейді. Бір жерден бір жылан шағылып қалған болса, ол жерден қайтып баспау керек мұсылманның сипаты. Сондықтан бұл қасірет қайдан келді, не себептерден туындады дегенге, ол жаңағы дәптер немесе сол күнгі амалын қайтару керек дейді. Қай жерден туындап жатыр дегенді. Одан кейін жаңағы товарымыз, енді товар деген жаңағы қасіретіміз кімнен келді? Оның негізі кім болды дегенді әбден түбіне жету керек. Одан кейін, оны жеткеннен кейін, оған қайтадан бармауды ниет ету керек. Оны сол товардың көзі, енді сол қасіреттің көзін кесіп тастау керек. Ол жерден барып алмау керек та. Осы сәттен бастап енді ол тәубе қылған халінде, өкінген халінде ол түнді өткізіп ұйықтайды. Аллах Тағаладан кешірім сұрайды. Сөйтіп Аллах Тағала оның жаңа істеген амалына тәубесін қабыл алып, оны өзінің мейіріміне бөлейді екен. Және де сол пендеден разы болады екен. Сөйтіп білесіздер,
Uyku degenimiz ol kişi ölüm degen. Sonundan adam alışıktan kezde Allah Ta'ala'nın kalamen kutaretmen onun ruhu alınat. Сүйтіп жанағы пенде егер де сондай амал істейтін болса дейді. Өзін есепке алып, қасіретін біліп, қай жерден шығын кетті, қай жерден кіріс кірді деген есепте отыратын болса, сүйтіп ұйқыға бататын болса, рухы оның денесінен шыққан кезде таза болып шығады екен. Сүйтіп дене пішінін тастап кетеді. Ал дене пішінінің барлығы ол немен нұрланып жатады екен? Аллаһтың берген ғафар сипатымен соның денесі нұрмен нұрланып жатады екен. Сүйтіп ол ең жоғарғы дәрежеге оның рухы көтеріліп кімдермен бірге болады дейді пайғамбарлармен шыншыл болған сондай шыншылдықпен аталып кеткен сыдық деген сондай адамдармен шүһадалармен шүһада дегеніміз Аллаһ жолында жан құрбан еткен адамдармен бірге одан кейін ізгі адамдармен бірге барып жоғарғы сондай дәрежеге көтеріледі екен сүйтіп енді таң атар кезінде Аллаһ тағаланың құдіретімен оның рухы қайтып келеді сүйтіп ол қайтып оянған кезде дейді ол әдемі сондай әсем көркем сондай немен сипатпен сипатталып оның кеудесі ашылған түрде болады. Кейбір адамдардың кеуделері жаңағы уайым мен қайғы болады да қысылып қалған болады. Тұрған кезде бір қуаныш жоқ түрінде уайым қайғы бүгін не істесем болады деген сияқты кеудесі қысылып қалған болады. Ал бұл адамның кеудесі ашық болады. Ешбір уайым болмайды. Беті нұрланып сүйтіп Аллаһқа құлшылық ету жағына басым болып мейірімі асып төгіп тұрады да бұл адамның сонымен қатар бұл оянған кезде түнде не істеді ол жатардан бұрын ол қасіреттің қайдан келгенін есептеп тапқан еді сондықтан ол таң атысымен кешегі жіберіп болған қасіреттің шығынның орнын толтырғысы келеді қайтадан сол орынды жіберіп қойғандықтан оның орнын толтыру керек қой енді кіріспен сондықтан орнын қайтадан толтыру үшін жақсы амалдарды көбейтуге тырысады Ал егер де сүйтіп күнін өткізеді, сүйтіп кеш батады. Сүйтіп ол жаңадан тағы бір нені бастайды, парақты бастайды. Ол кешегі парақ өтті, кешегі істеген амалдарына есеп берді, енді бүгінгі жаңа күн басталды. Соған жаңа есеп береді. Ол жаңа кірістерді кіргізеді. Ал кешегі істеген шығындарды ол бүгінгі жаңа күнде қайталамауға тырысады. Сүйтіп ол қайтадан екінші күн батқан кезде, қайтадан екінші күн келген кезде Аллах Тағалаға шүкіршілік етіп, Аллах Тағалаға зікір етіп, Аллах Тағалаға мадақ, мақтау айтып, ұйықтайды екен не үшін? Өйткені Аллах Тағала оған тәуфик берді, сәттілік берді, оны тура жолға салып қойды. Қалай? Оның қасіретті қайтадан қайталап істемеу үшін. Оған жақсы амалдарды істеуге соған сондай сәттілік беріп қойды, оған сондай құдірет, күш-қуат беріп қойды, ана қасіреттерді қайталамау үшін және жақсы амалдарды істеу үшін. Ал енді сүйтіп ол екінші түн өтеді, рухы қайтадан келеді. Сол кезде ол шүкіршілік қылушы, зікір қылушы, сонда пенделердің нұрмен нұрланып қайтып келеді екен. Сүйтіп әр күні әр адамның есебі жүріп отырады екен. Өмірі солай жалғасады. Егер де адам баласы осы жолдан ұстанатын болса, оның өмірі осындай халде өтеді екен. Тіпті оның жаңағы белгіленіп қойған мезгілі қадар дейді. Китап әл-Муқаддар дегеніміз жазылған кітабы аяқталғанға дейін осылай жалғасатын болса, бұл адамның алатын орны Құран кәрімде Фәджр сүресінің 27-ші 30-ші аятында былай дейді. «Я айятухан нафсул мутмаинна, ирджи'и иля раббики радиятан мардия, фадхули фи ибади ва дхули джаннати» дейді. Ей, сондай нәпсісі қобалжымаған, қорықпаған, тыныш орнаған сондай нәпсісінің иесі дейді. Ол мүмин адам. Раббыңа сондай разы болған түрде қайт дейді. Сөйтіп Аллаһтың өзінің пенделеріне дайындап қойған, сондай разы болған пенделерін қатарына қосылып, оның жаннатына бөлен дейді. Нәпсіні білесіздер, үш топқа бөлінеді. Ең жоғарғы тобы ол бірінші сатысы. Әннәпсул мутмаинна дейді. Мутмаинна дегеніміз бұл нәпс тақуалық қылып, шайтанмен күресіп, жаман сипаттардан арылып осындай дәреже жетеді. Бұл дәреже дегеніміз бұл нәпсі әрдайым жақсылыққа шақырады, тақуалыққа шақырады. Ешбір қорқыныш болмайды, жүреге тыныштыққа арналған болады. Екіншісі, бұдан кейінгісі нәпсул лауама дейді. Нәпсул лауама дегеніміз ол
Өзінің нәпсісіне беріліп кейде жамандықтар істеп қояды. Сөйтіп істеп болғаннан кейін ол өкінет, неге істеп қойдым? Аллах Тағаладан кешірім сұрап, тәубе етіп, сөйтіп қайтып тұратын нәпсілер болады. Бұны нәпсі ләуәма дейді. Яғни қайтып тұратын нәпсі дейді. Ол екінші сатыда. Бірінші саты сияқты емес ол. Одан кейінгісі ан-нафсул аммаратун бис-су деген бар. Бұл әрдайым өзінің иесін осы нәпсі жамандыққа итермелеп, жамандыққа шақырып тұрады. Бұл нәпсі ең төменгі дәрежедегі әрдайым жамандық шақырады, тіпті өзінің иесі жаңа адам баласы. Осында нәпсісі болатын болса, ол тәубе есігінде тоқылдатпайды, Аллахты да зекір етпейді. Сондықтан бұл жерде айтып отқаны, ей сондай тыныш болған нәпсі, Аллахқа қайт, разы болған түрде, сөйтіп өзінің пенделерінің қатарына қосылып жәннатқа кір дейді. Сол сәтте оның жаңа кітабы, оның кітабы келген кезде ең жоғарғы сатыға, ең жоғарғы дәрежеге қойылады деген. Сөйтіп ол кітапқа таңба басылады, таңба басылған кезде немен басылады? Нұрдан болған сондай сығырмен басылады. Ол жайында Мутаффифин сүресінің 21-ші аятында былай дейді: "Яшхадуһул муқаррабун" дейді. Муқаррабун дегеніміз Аллах Тағалаға шынай жақындаған пенделер, оны өздері куә болып көреді деген. Демек, оны жаңағы Аллах Тағала өзінің қалаған пендесіне көрсетіп қояды ол нұрды. Немесе ол есептің жаңағы жоғары дәрежеге көтерілген деген. Ал енді есеп күні болған кезде, қиямет болған кезде, нағыз есепке тартылатын сәт келген кезде, ол жаңағы кітап сол өзінің пендесіне иесіне беріледі. Сөйтіп Аллах Тағала тарапынан сондай бір дауыс келеді оған, шақырады. Ол Исра сүресінің 14-ші аятындағы "Иқра китабака кафа би нафсика ляума алейка хасиба" дейді. Ей пенде, өзіңнің кітабыңды оқы, бүгін осы кітабың саған жетерлік болады дейді. Яғни өзіңді есепке алуыңа. Демек осы кезде ол бақытқа бөленіп, қуанышқа бөленеді, фарахқа бөленеді. Өткен дәрісімізде біз фарах жайында өткенбіз. Осы сәтте фарахқа бөленеді, қуанышқа бөленеді сол жаңағы пенде. Егер де ол осы амалды істеген болса, өзін есепке тартқан болса дейді. Бірақ дейді, қандай пенде болмасын, осы сәттегі болатын фарах бар ау қуанышты. Оны суретте алмайды екен, тіпті оның жаңағы кеудесіне де бұл қуаныш сыймайды екен. Сөйтіп оған келесі аятта Әл-Хаққа сүресінің 14-24 аятында былай дейді: "Ха умуқрау китабия, инни зананту анни мулақин хисабия, фахуа фи айшатин радия, фи жаннатин алия, қутуфуха дания, күлу вашрабу ханиан бима аслафтум фил айямил халия" дейді. Кітаптарыңды оқыңдар, кітаптарыңды алыңдар дейді. "Инни зананту анни мулақин хисабия". Оларға кітаптары беріледі оннан әкеліп. Егер де кітаптары жақсы амалдармен толған болса, олар Аллах Тағаланың қалауымен есепсіз жәннатқа кіреді. Сол кезде ол пенде айтады: "Мен есепті күткен едім негізі. Есепке тартылам деп ойлаған едім" деп айтады сол пенде. "Фахуа фи айшатин радия" дейді. Жаңағы пенде егер де кітабы жақсы амалға толған болса, сондай раз болған өмірге бөленеді дейді. "Фи жаннатин алия" ол қандай өмір? Жоғарғы дәрежеде болған жәннатқа. "Қутуфуха дания" оның ішіндегі барлық зат оған жақын болып тұрады дейді. "Күлу вашрабу" өздеріңе қалаған заттарыңды алып ішіңдер, жаңағы алып ішкен заттарың сендерге пайдалы, сенімді болсын дейді. "Бима асләфтум фил айямил халия" дегеніміз жаңағы осы жалған болған, бұл уақытша болған сынақ өміріндегі берген несібелеріңді, жаңағы осы өмірде көптеген заттардың тыйылды ғой, сол заттарының себепті жәннатқа кірген кезде жаңағы өздеріңнің үлестеріңді алыңдар дейді. Бұл енді өзін есепке тартқан адамның кітабы, күнделікті. Ал енді өзін есепке алмаған адамның жақал жағдайы қалай болады? Есеп тастап қойған болсақ, оның өмірі қалай болады, ақыреті қалай болады дегенге тоқталатын болсақ, әлбетте ол есепті тастап қоятын болса, оның өмірі тоғалық мен ғафілетте болады. Ол өзінің Раббысында ұмытып кетеді, тәубе қылуды да ұмытады, сонымен күнәлердің барлығын ақырындап істей береді. Сөйтіп күн өтеді, ай өтеді, соның артында
сонымен жылда өтеді, жылдан кейін жыл, сөйтіп ол ғафлеттен оянбайды. Ғафлет дегеніміз көз ашық, денсаулығы дұрыс, жүрегі істеп тұр, бірақ тәубе қылуды, артқа қайтуды, не үшін жаратылды, мақсат не екендігін ол ойланбайды да көз жүгіртпейді. Сөйтіп ол осы жалған болған дүниенің теңізі дейді ғой, үстіне соған батып кетеді екен. Тіпті оған кеп сондай ғалым адамдар болмасын, жетік өмірді өмір сүрген, өмірден көптеген қиыншылықты көріп, тәубе есігін қағып қайтып, тәубе қылған сондай пенделерге болған ақылын айтса, өсиетін айтса да, оған құлақ салып естімейді деген ол адам. Өзінің амалдарын есеп бермейді. Сонымен ол адамды алдынан да, артынан да, жанынан да оның дұшпандары неғып алады, қорша болады. Дұшпандары дегеніміз адамның дұшпаны болады, шайтан болады, сөйтіп жаңағы қасіреттен кірген оған жаңағы зияндар болады. Өйткені, білесіздер, адам баласы егер де жақсы амал істеп, өзі бір жақсы амалдан сол туындаған нәтижесі, кірісі жақсы болған болса, ол адамның да денесі де сау болады, қылған құлшылығы да қабыл болады. Ал егер де ол адам жаман амал істеп, сол жаман амалдан туындаған кірісі жаман болған болса, лас болған болса, адал емес болған болса, ол адамның денесі де бұзылады. Қылған құлшылығының өзі қабыл болмауы мүмкін. Ішкен ішімдігі, жеген астары барлығы харам болған болса, ол адамның қылған құлшылығында көп пайда жоқ. Ол қабыл болмауы да мүмкін. Сондықтан бұл адамның жаңа қасіреттен келген пайдасы, немесе кірген шығын болған заттардың барлығы оған не болып қайтады екен, дұшпан болып қайтады екен. Енді бұл адам сөйтіп өмірден өтеді. Сол уақыт келеді, мезет келеді, жаңағы есепке тартылады. Сол кезде бұл адам енді әлбетте ақиқатты көрген кезде қандай адам болмасын, өкінеді. Мүмін адамның өзі өкінеді. Неге? Я Раббым, мен осы амалдар жақсы амалдар еді. Осы амалдардан көбірек істегенімді ау деп өкінеді. Ал жаман адам жаңағы істеген амалдарын істемегенімді ау, жақсы амалға бет бұрғанымды ау деп өкінеді. Демек қандай адам болмасын, ол өкінеді. Ал бұл адам енді ол өкінішке жаңа бас ұрса да, оған пайдасын да бермейді, зиянын да бермейді екен. Сөйтіп оған өзінің жаңа кітабы келеді, бағана алғашқы мен өзінің күнделікті есепке тартып тұрған пенде сияқты, бұның да несі келеді, амал дәптері беріледі. Бірақ бұл амал дәптері бағанағы пенде сияқты емес, немен басылады, таңға басылады, қараңғылықпен. Алғашқы пенденің дәптері нұрдан болған цифрмен басылған еді, таңба басылған еді. Ал бұл пенденікі қараңғылық болады, қап қараңғы болып, сондай бір түрде халде беріледі екен. Сөйтіп бұл адам ең төменгі дәрежеге лақтырылады екен. Оған Мурсилат сүресінің 15-ші аятында былай дейді: «Вайлун яума идзил лил муказзибин» дейді. «Вайлун» дегеніміз өкініш болсын, қайғы болсын дейді, сондай сол күнді жоққа шығарған пенделерге, адамдарға. Қандай күнді? Есеп болатын. Әрбір адам сол есепке тартылатындығын, сол күн келген кезде барлық адам қайтатындығын жоққа шығарған ұмытқан адамға қасірет, өкініш болсын дейді. Ал енді барлық адам қабірге жерленеді, қабірден жаңа шығатын уақыт болады. Яумун нушур дейді. Сол уақыт келген кезде, қабірден шығу уақыт келген кезде былай делінеді Қаф сүресінің 21-ші 22-ші аятында: «Уаджаат сакратул маути бил хаққи, залика ма кунта минху тахид. Ва нуфиха фис сури, залика яумул ваид. Уаджаат куллу нафсин мааха саиқун ва шахид. Лақад кунта фи ғафлатин мин хаза, факашафна анка ғитаака, фабасарука льяума хадид» дейді. Сондай өлім мастығы келген күні ақиқатпен, ол күнді сен жоққа шығарған едің дейді, пендеге айтып жатыр. Сонымен қабірде жатқан кезде сүр үрленеді, сөйтіп белгіленген мезет, қиямет күні болады. Сөйтіп әрбір адам, әрбір нәпсі өзінің қасында, немесе әрбір адамды айдап келеді. Кім айдап келеді? Екі періште айдап келеді. Біреу бір періште бір пендені айдайды, екіншісі оның қасында куә болып жүреді. Сөйтіп әрбір адам сондай халде келеді екі періштемен. Біреу ол пендені айдап келеді, екіншісі қасында куә болып келеді. Куә дегеніміз бұл жаңағы пенденің істеген амалдарын барлығын тізіп береді.
Оған жанағы пендеге бұл айтады екен, «Лақат күн тәфі ғафлетін», сен бір ғафлетте болған едің, ұмытқан жағдайда, Аллахтың жанағы құдіретін, Аллахтың бар екендігін, Аллахтың барлық зат жаратқан екендігінен сен бәрін естен шығарған едің. Енді осы сәт дейміз, жанағы осы сәт қиямет күні, сенен нен аштық дейді, жабылып тұрған жанағы қақпақты біз аштық дейді. Қақпақ дегеніміз адам баласын қоршап тұрған ғафлетті біз ашып тастадық. Ақиқат саған енді көрінді, сен оны сезініп тұрсың дейді. Сондықтан сенің бүгінгі көзің, яғни көзің дегеніміз, ол көру дейді, темір сияқты дейді. Ешбір күмәнсіз тура көресің дейді. Сөйтіп осы жерден бастап адам баласы жанағы егер де есепке алмаған болса, тәубе қылмаған болса, нағыз ақиқаттағы болған, хақиқи қасіретке уайым қайғыға ұшырады екен. Сөйтіп ол, оған жанағы дәптері беріледі, ол дәптер қап қараңғы, оған толы шайтаны амалдардың барлығы толып кеткен, сондай дәптерді алып, оған былай шақырылады, оның есімі былай болады. Ей, сондай қасіретке ұшырағандар, жалған болған өмірде өздеріңнің уақыттарыңды босқа өткізген, көптеген күнәларды істеген пенделер деп олар шақырады. Сонымен қатар оларға осында дауыс естіледі, ашу болған, сонда ашуға берілген, найзағайдың жарқ еткендей, күннің күркірегендей сонда бір дауыс естіледі оларға. Ол жайында Әл-Хаққа сүресінің 27-29 жайында былай дейді, «Худуху фағуллуху, сумал жахима саллуху» дейді. Аллах тағала періштелерге әмір етеді, «Бұл пендені алыңдар, және де бұны неғылыңдар шынжырмен байлаңдар да, оны тозаққа айдаңдар» дейді. Келесі жалғасында 31-ші аяттарында бітеді: "Я лайтаха канатил қадия, ма агна анни малия, халака анни султания" дейді. Енді онда жағдай ұшыраған кезде жанағы пенде, күнәс деген пенде, оны көзімен көрді, сезінді. Сол сәтте былай дейді екен ол нәпсі, ол пенде. Бұл уақыт, бұл күн шешілген болған дейді. Бұл күн болмағандай екен деп тілейді. Бұл күнге жетпей-ақ жаным жанағы беріліп немесе өліп кетсем ау деп тілейді екен да бұл күн. Мә агъни анни малия дейді. Дүниедегі мен жиіп терген барлық мал мүлкім маған пайда бермеді. Менің қолымда болған сұлтандық әмірлік неғып кетті, босқа зая кетті деп өкінеді екен. Сөйтіп енді мәңгілік қасіретке ұшырайды. Оның ең қауіптісі енді ең уайымы ол не? Мәңгілік азапқа түсуі, азапты шегуі болады. Сондықтан да мұхасаба дегеніміз, есепке тарту дегеніміз ол, адам баласының аман, өзін аман алып қалуы, және де жеңіске жетуі, бақытқа бөленуінің бір сатысы болып саналады. Сонымен қатар, саудалардың ең тиімдісі, ең пайдалысы, кірісі бұл сауданың. Шексізді бұл сауда қылатын болса, сауда дегеніміз жанағыдай өзімізді есепке алып, қасіретті шығынды шығарып отырамыз. Сонымен қатар бұл тек саудамен шектелмейді адам баласына. Бәлкім егер адам баласы сөйтіп өзін есепке тартып алған болса күнделікті, онда ол өзін сақтайды. Жамандықтан сақтайды, шайтанның азғыруынан сақтай бастайды. Шайтанның жолдарын кесе бастайды. Шайтанның көптеген жолдары бар. Алдан келеді, арттан келеді, жанынан келеді, соңынан келеді, астынан келеді. Осы жолдардың барлығын ол не қыла бастайды? Кесе бастайды. Қалай? Өзін есепке тартумен. Сонымен қатар ол шайтанның жолдарын кесет дедік. Адамның да айлакерлігі болады. Адамның да несі болады, зияны болады. Содан да өзін сақтай бастайды. Егер де есепке алған болса. Әлбетті түрде ол, мысалы мен осында адаммен таныстым. Бұл адаммен қарым-қатынас жасап едім, маған осындай зиян берді деп әрбір адам ақылмен ойланып қарайды негіз. Демек, ол ақыл жанағы адамнан да зиян болады. Сол адамнан болған зияннан сақтайды екен өзін. Одан кейін ұмытып кету деген зұлымдық болады, ол қараңғылық. Ұмытып кету дегеніміз өзі бір, ол да Аллахтың берген нығметі, сонымен қатар бір жағынан ол бір сынақ. Егер де біз басымызға келген уайым қайғыны ұмытпайтын болсақ, онда өміріміз мәңгі уайымда бола береді. Аллах тағала өзінің пендесіне сонда мейірім болғандықтан ұмыту деген сипатты берген. Біреудің бәленшесі, біреудің анасы қайтыс болатын болса, ол оны ұмытпайтын болса, онда ол мәңгі сонда өмірмен өмір сүреді. Бірақ Аллахтың мейірімділігі өзінің пендесіне берген құлдарына берген, ол ұмыту деген сипатты берген. Бірақ ұмытудың орны болады. Сондықтан бұл жерде ұмыту дегеніміз нені ұмытпау керек? Аллахты зікір етуден, қосылық қылудан, жаман істерден қайтудан,
ұмытпау керекпіз. Тәубе қылуды ұмытпау керекпіз. Осындай зұлымдықтан қараңғылықты осындай ұмыту дегенді қайтадан еске салып отырамыз дейді. Сонымен қатар ең жаман зат ол адам баласын мүмін адамның депті. Басқа адамдар қарағанда иман келтірген адамның ғафлетте қалуы ол жаман. Әр бір заттан болмасын, жаналықтан болмасын, ибадаттан болмасын, зікірден болмасын. Ғафлетте қақ болатын болсақ, бұл ең қасіретке ұшыраған адамдардың бірі болады. Сондықтан Аллах тағала сол пенденің ғафлеттен алып қояды екен, егер де өзін есепке алып отырған болса. Одан кейін ең соңғы бір нәтижесі, жемісі ол адам баласы тура жолмен бастап келе жатады да, өзінің нәпсісіне беріліп, зікірді ұмытып, Аллахты ұмытып, шайтанға беріліп, адамдардың жаңағы айласы бар. Солардың әсерімен тура жолдан ақырындап аяғы тайы бастайды. Ақырындап төмен кете бастайды, түсе бастайды. Сол кезде оған пайда беретін зат ол не? Есеп, өзін есепке тарту екен. Өзін аман алып қалатын, тура жол қайтадан салып беретін зат ол не? Өзін есепке тарту екен. Демек, бұл есепке алудың көптеген пайдасы бар екен. Ал бұл сауда дегеніміз, Алла айттық жаңағы бұл сауда, Аллах тағала бұл затты саудаға теңеген еді, иманды. Ал бұл сауда дейді ешқашан не қылмайды екен, қасіретке ұшырамайды екен. Әрдайым бұл сауданың жемісі болады екен, тек қана шығыны болмайды екен. Қалай дейді, егер де адам баласы күнделікті өзін амалға есепке тартып отырған болса, онда ол жақсы амал істейтін болса, әлбетте ол жеңіске жетеді, оның сауабын алады. Ал егер де жаман амал істеген болса, оны қайтадан істемеуге, тәубе етуге, қайтадан өзін не қылып тұрады, жолға салып тұрады. Демек, бұл сауданың зияны жоқ екен, шығыны жоқ екен. Егер де бұл осындай сауда қылатын болса, күнделікті есепке алып отыратын болса өзін. Сондықтан қандай жағдай болмасын, осы халді ұстану керек екен, осындай сауда қылу керек екен. Сөйтіп енді бұл адам күнделікті өзін есепке алған болса, оның әлбетте нәпсісі де өзгереді, өмірі де өзгереді. Оның сыртқы бейнесі де өзгереді. Әрдайым есеппен жүреді. Сөйтіп оның дәрежесі болады. Егер де есеп қылған болса, бұл біртіндеп көтеріліп, соңында мұрақаба деген дәрежеге жетеді. Мұрақаба дегеніміз ол сонда бір сезім, қандай амал істемесін, қандай сөз айтпасын, бұл пендеде сонда бір сезім болып тұрады. Мені біреу бақылап тұрау деген сезімде болады. Бұған қалай жетеміз? Есепке алумен өзімізді. Демек, есепке алатын болсақ, мұрақаба деген дәрежеге, бақылау деген дәрежеге көтерілеміз. Ал есепке өзімізді есепке алмайтын болсақ, бұл дәрежеге көтеріле алмайды екеміз, бұны сезіне алмайды екеміз. Ал мұрақаба жайында Аллах тағала нәсіп етсе, иншалла, ертеңгі дәрістерімізде тоқталып өтеміз. Демек, адам баласына және ақыретіне пайда беретін зат ол мұхасаба екен. Мұхасабаның анықтамасын айттық. Қандай пайда беретіндігі, Аллах тағала бұл жайында Құран кәрімде не деді, оны неге теңеді, соған тоқталдық. Демек, бұл өзіміздің қолымызда болған сауданың бірі екен. Үйткен адам баласы әрдайым жеңіске жетуді қалайды, көп пайда алуды қалайды. Аллах тағала бізге айтып қойды, мынау жеңіске жетулердің, жаңағы көп пайда алудың бір жолы деді. Онда ақылды адам болған болса, онда осы жолды санар еді. Егер де маған біреу айтса, осындай товарды алып кеп, осындай жерде сататын болсаң, осындай кіріс кіреді, шығын аз болады дейтін болса, мен әлбетті түрде осы жолды санар едім. Ол адамның айтқан сөзі. Бұл жерде жер бетін жаратқан, қаншама әлемді жаратқан, адам баласын жоқтан жаратқан құдірет иесі Аллах субханаһу ва тағала бізге айтып жатыр. Осындай сауда қылатын болсаңдар, сол сауданың кірісі осындай болады деп жатқан кезде, оны ұстанбаған адам енді күнәнің бәрін өзінен іздеген дұрыс болады да, басқа біреуден емес. Аллах тағала осындай бізге дүниемізде де, ақыретімізде де пайда беретін сонда сауда істеуімізді нәсіп етсін. Естіген білгенімізге Аллах тағала барымызша амал істеуімізді нәсіп етсін. Өйткені иман келтірген пенделердің ішіндегісі ең абзалы дейді. Естігенін іс жүзіне асырғандар дейді. Сондықтан Аллах тағала сол пенделердің қатарына қоссын. Ва ахиру дуауана анил хамдулиллахи раббиль аламин. Ва салату ва саламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин.